Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Стамбулдағы террорлық актіге байланысты Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанға көңіл айту жеделхатын жолдады. Елбасы Ататүрік әуежайындағы жойқын жарылыс салдарынан бейкүнә адамдардың көз жұмып жапа шеккенін атап өтті. Қазақстан президенті қасиетті Рамазан айында болған жантүршігерлік жағдайдың ешкімді бейжай қалдырмағанын және Қазақстан әлемге қауіп төндірген экстремизм мен терроризмге түбегейлі қарсы екенін жеткізді. Нұрсұлтан Назарбаев қайғылы оқиғаға байланысты барша Қазақстан халқының атынан қаза тапқандардың отбасы мен туған туыстарына көңіл айтты.